Қадірменді көрермен, бүгінгі біздің арнайы шығарылымыз одан әрі жалғасады. Бүгін елімізде елеулі оқиға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен мәслихаттар депутаттарына дауыс беру басталды. Саяси науқанға республикамыздың 14 облысы мен республикалық маңызы бар Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалалары қатысып жатыр. Конституциялық мерзімге сай өтіп жатқан мәжіліс сайлауына елімізде тіркелген 5 саяси партия, атап айтқанда Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы, Нұр Отан партиясы, Адал саяси партиясы, Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясы, Қазақстанның Халық партиясы депутаттық мандаттан үмітті. Бұл партиялар барлық деңгейдегі жергілікті мәслихаттарға да өз кандидаттарын ұсынған. Мәжіліске 5 партиядан барлығы 312 кандидат, оның ішінде Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясынан 19, Нұр Отан партиясынан 126, Адал саяси партиясынан 16, Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясынан 38 және Қазақстанның Халық партиясынан 113 адам бар. Ал жергілікті мәслихаттарға 832, оның ішінде Ауылдан 158, Нұр Отан партиясынан 216, Адал саяси партиясынан 215, Ақжолдан 174, Халық партиясынан 69 партия тізімі тіркелді. Сайлау туралы конституциялық заңға сәйкес дауыс беру уақыты стандартта сағат таңғы 7:00-ден кешкі 20:00 аралығында болады. Сайлау кезінде еліміздегі құқықтық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге ішкі істер органдарының 40 мыңға жуық қызметкері тартылған. Оған қосымша жедел топтар құрылған. Бірақ полицейлердің сайлау процесіне араласуына, дауыс беру ғимараттарына баруға құқығы жоқ. Тек сайлау учаскесінің төрағалары шақырған жағдайда ғана тәртіпсіздіктің жолын кесу үшін учаскеге кіре алады. Әзірге осындай өтініш түспеген. Жалпы, қазіргі уақытта еліміздегі және сайлау учаскелеріндегі жағдай тұрақты, қоғамдық тәртіпті бұзу фактілері тіркелген жоқ. Жағдай ішкі істер органдарының ұдайы бақылауында. Елертеңін екшер маңызды шарадан моноқалалықтарда сырт қалған жоқ. Белсене атсалысуда бүгін Текелі қаласы мен Рудничный ауылдық округінде 19 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Жалпы саяси аламанға қатысуға 29 кандидат тіркелген. Бастысы бас амандығы, пандемия тұсындағы сайлау аса сақтықты талап етеді, сондықтан да санитарлық норма барлық сайлау учаскесінде қатаң сақталған. Қайсысына болмасын, кіргендердің қолы зарарсыздандырылады, дене қызуы тексеріледі. Сонан соң барып дауыс берушілер таңдау жасайды. Текелі қаласы мен Рудничный ауылдық округінде 19 сайлау учаскесі бар. Ең үлкені моноқаладағы 10-35. Мұнда халық аса белсенді. 2030 сайлаушы бар. 12 тұрғынға үйіне барып дауыс жиналады. Тағы 18-і сайлау аламанына алғаш қатысып отыр. Бірі Жансүгіров көшесінде тұратын Арайлым Даданбекова. Ертеңгі ел көшінің түзу болмағына атсалысқан аруға арнайы сыйлық берілді. Мұны сайлау учаскесі комиссиясы арнайы ұйымдастырған. Алғашқы рет сайлауға қатысқалы отырмын. Мен өзімді осы болашақ Қазақстанның бақытты ұрпағымын деп санаймын. Қазақстанның өркендеуімен және де оның дамуы жастардың қолында. Әр қазақстандық үшін маңызды шарадан аға буында атыс қалған жоқ. 70 жасқа кеп қалсам да көп жылдан бері осы жібермей, өткізбей осы сайлауды өткізіп атырмыз. Болашағымыз үшін, жастарымыз үшін, солар аман есен жүрсін деп өз дауысымызды беріп отырмыз. Моноқалалықтар сайлаудың өз деңгейінде өтуіне барын салуда. 123 адамнан тұратын 19 сайлау учаскесі тыңғылықты дайындалыпты. Барлығы да арнайы оқу мен онлайн тестілеуден өтіп, орталық сайлау комиссиясының сертификатын алған. На нашем избирательном участке біздің сайлау учаскесінде 1657 сайлаушы бар. Оның 10-ы денсаулығына байланысты үйінен дауыс береді. 27-сі сайлауға алғаш қатысып отыр. 4 мүмкіндігі шектеулі азамат бар. Учаскеміз талапқа сай. Ақпарат нұсқаулық үшін арнайы бұрыш жасақталған. Пандус пен арнайы кабинкалар орнатылған. Қазіргі сәтте 120-дан аса сайлаушы өз таңдауын жасады. Біз қалған дауыс берушіні күтіп отырмыз. Жалпы тұрғындардың 334 мыңы Текелі қаласынан, 20 410-ы Рудничный ауылдық аймағынан дауыс береді. Жазира Исаева, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы.
Саяси маңызды күннен Шалғай аудандарда қалыс қалған жоқ. Шекара шебіндегі Панфилов, Айдынды, Өлке Алагөл, Ырысты, Балқаш аудандарында сайлау тиісті деңгейде өтуде. Бұл аймақтардағы науқан барысынан баспасөз қызметтері ақпарат жіберіп жатыр. Саяси науқан еңкеген қарттан естер жасқа дейін дауыс беріп азаматтық парызын орындаған сәт. Мұндай саяси додалар бізге таңсық болмағанымен, биылғы доданың салмағы басым. Пандемияға байланысты үйдеге шақырып дауыс берушілер саны артқан. Олардың қатары Жаркент өңірінде 600-ден асады. 130 мыңдай халық тұратын ауданда 74 сайлау учаскесі таңнан жұмысын бастады. Бүгін Панфилов ауданында 87 мыңға жуық азамат өзінің конституциялық құқығын жүзеге асырып дауыс береді. Дәл осы ауданнан 9 бірдей социалистік еңбегер шыққан, соның бірі және бірегейі даңқты жүгіру өсіруші Күләш Айтжанова апамыз. Апамыз да бүгін ел үшін маңызды күнге өз үлесін қосып, таңдау жасап дауыс берді. Қазір өзімен тікелей байланысқа шығамыз. Күләш апа, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Жақсы болым, жақсы, рахмет. Сіз бүгін сайлауға бардыңыз, өз таңдауыңыз жасадыңыз. Нешінші рет жалпы сайлауға қатысып, дауыс беріп жатырсыз? Бүгін үлкен бір мереке. Көп ұлтты қазақстандықтар үшін үлкен мереке балам. Бірінші мереке құтты болсын. Әрбір азамат, әрбір азаматша өз таңдауын жасап, дауыс беріп жатыр. Мен де сол ел қатары өз таңдауымды беріп, дауыс беріп жатырмын. Бұл үлкен жастарға, болашаққа үлкен бір жақсылық болса екен деймін. Қазақстанның іргесі аман болсын, достығымыз нығая берсін. Алакөлдіктерде тарихи маңызы бар оқиғаға өз үлестерін қосуда. Мәжіліс және мәслихат депутаттарының сайлауын өткізуге 54 учаске әзірленген. Оның бесеуі жабық мекеме болса, 49-ы ашық. Арнайы пункт мүшелері мен байқаушылар барлығы ПТР тестіден өткен. Әр 2 сағат сайын дезинфекция жасалу жағы да қарастырылған. Бүгін Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісі және мәслихат депутаттарының кезекті сайлауына келіп отырмын. Жарқын болашақ біздер, жас ұрпақтың қолында. Сол себепті мемлекетімнің дамуына жас маман ретінде өзімнің үлесімді қосып, таңдауымды жасадым. Күн жексенбі болғанына қарамастан Балқашта да таңмен таңдау жасауға ағылған халықтың қарасы қалың. Ауданда 20 мыңға жуық сайлаушы тіркелген, соның 160-ы үйден дауыс береді. Ел үшін аса маңызды сәтте оларға 22 сайлау учаскесі қызмет көрсетіп жатыр. Кәмшат Мұхамеджан аудан әкімдері баспасөз қызметінің көмегімен Панфилов, Алакөл, Балқаш ауданынан. Естеріңізге сала кетейік, Жетісу телеарнасының бүгінгі сайлауға арналған арнайы шығарылымы тікелей эфирде өтіп жатыр әр 3 сағат сайын. Мұнан кейінгісі сағат 16:00-де шығады. Түнгі сағат 22:30-ға дейін арнамызбен бірге болыңыздар.